Енді бірінші сыныпқа баратын оқушылардың құжаттарын қабылдау маусым айында емес, әлдеқайда ертерек басталады. Мұндай өзгерістер ата-аналардың мектеп таңдауда асықпай шешім қабылдауы мен оқуға баратын қажетті құжаттарды жинауға мүмкіндік беру үшін енгізілді. Биылдан бастап бірінші сынып оқушыларының құжаттарын қабылдау бірінші сәуірден басталады. Мұндай өзгерістер біріншіден ата-аналар үшін ыңғайлы болмақ. Олардың мектепті алдын-ала анықтауға және оқуға баратын қажетті құжаттарды жинауға мүмкіндігі болады. Сондай-ақ мұның барлығы жазғы демалыс маусымына сәйкес келмейтіндігімен тиімді. 3-4 электронды фотосурет баланы, одан кейін баланың денсаулығы туралы анықтама, сонымен қатар жаңағы баланың денсаулық паспорты, ол 026-086 формалары, оны ата-аналардың бәрі жақсы біледі. Қазірден бастап ата-аналар балаларды өздеріне қарасты жаңағы жанұялық амбулаторияларға апарып, толық медициналық жаңағы дәрігерлердің қарауынан өткізулеріне болады. Білім ордасы әкімшілігінің пікірінше, мұндай өзгерістер жоспарлау үрдістері үшін әлде қайда ыңғайлы. Мектеп басшылығы сыныптарды алдын ала жинақтап, оқулықтардың қажетті санын сатып алып, оларды уақытында жеткізіп, тиісті сағаттарды бөліп, сыныптар санына байланысты мұғалімдер құрамын анықтай алады. Бірінші, оқу жылы аяқталғаннан кейін мектеп келесі оқу жылына бірінші сыныпқа қабылданатын оқушылардың санын, класс комплектісін және мұғалімнің жүктемесі туралы толық мағлұматты жинақтап үлгереді. Және ата-аналар мектеппен оқу жылының соңында келіп, мектепте оқу процесі жүріп жатқан кезде алдын ала келіп, мектеппен танысуға, педагогпен танысып білу үшін үлкен мағлұмат алуға үлкен мүмкіндіктер беріледі. Бұл тұрғыда ата-аналардың балаларын мектепке беруді алдын ала жоспарлап, қажетті құжаттарды уақытында тапсыруға дағдылануы маңызды. Өздеріңіз білесіздер, бірнеше жылдан бастап бізге бірінші сыныпқа қабылдау электрондық форматта жүргізіліп жатыр. Биыл да жұмыс солай жүргізілетін болады. Биылғы бірінші сыныпқа қабылдау жаңағы ЕКОП электрондық үкімет порталы арқылы жүргізілетін болады. Сонымен қатар енді баланың жеке сәйкестендіру нөмірінің арқасында оқушы мен оның ата-анасы туралы барлық ақпарат дерекқорға орналастырылады. Бұл артық қағазбастылық пен өзге де ұзаққа созылатын шаралардан арылуға мүмкіндік береді. Оған қоса, егер бұрын мектеп баланы құжаттарды қабылдағаннан кейін 7 күн ішінде қабылдауға мәжбүр болса, енді жаңа тәртіпке сәйкес директор қабылдау туралы әкімшілік актіне барлық өтінімдерді қабылдау аяқталғаннан кейінгі 3 күн ішінде шығарады. Бұл тек мектеп учаскесінде тұратын отбасылар мен қабылдау кезінде балаларына басымдық берілген отбасыларға ғана қатысты. Гүлназ Қаукен, Эльмира Жүрсінбек, Қызайдус Айтқалиев, Семей телеарнасы.